Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда темір тұлпар үшін қызды ұрып өлтірген күдікті ұсталды. 24 жастағы азамат автокөлігін сатпақшы болған азамат шаны ақшаны бөліп төлеуге келіспегендіктен өлтіргенін мойындады. Темірді майда ерітіп, болатты балдай баптаған Жезқазған металлургтерінің кәсіби мерекесімен Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары арнайы барып құттықтады. Қарағанды облысында ағымдағы жылы өзендерге шомылу тәртібі сақталмағандықтан 19 адамның жұқпалы ауру жұқтырғаны анықталған. Қарағандыда темір тұлпар үшін қызды ұрып өлтірген күдікті ұсталды. 24 жастағы азамат автокөлігін сатпақшы болған азаматшаны ақшаны бөліп төлеуге келіспегендіктен өлтірген мойындады. Қалтасында қолма-қол ақшасы болмай көлік құнын бөліп төлеуге көндіре алмаған азамат қызды қала сыртына шығарған. Басынан бірнеше ауыр соққы жасап күдікті мәйітті жақын маңдағы қоқыс төгетін жерге тастапты. Ал автокөліктің кілтін лақтырып жіберген, із-түзсіз жоғалып кеткен қыздың анасы полиция бөліміне бір тәуліктен соң хабарласыпты. Бойжеткеннің жақындары жоғалғандығы туралы ақпаратты әлеуметтік желілерге де таратқан болатын. Нәтижесінде тәртіп сақшылары марқұмның BMW маркалы автокөлігін қаладағы аулалардың бірінен тапқан. Көп ұзамай көлік үшін қылмысқа барған 24 жастағы қала тұрғыны қолға түсті. Ол жасаған әрекетін толығымен мойнына алды. Ұсталған 24 жастағы күдікті азамат қыз баланы өлтіргендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Күдіктінің айтуы бойынша ол бұндай іске автокөліктің сатпақшы болған қыздың көліктің ақшасын бөліп төлеуге келіспегендіктен барғанын мойындады. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы, яғни адам өлтіру фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Аудандарда халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайы ақсап жатыр. Демек, жергілікті басшылық жеткілікті дәрежеде жұмыс істемейді. Мұндай мамандарды мемлекеттік құрылым жұмыстарынан аластату керек, деді облыс әкімі. Нұрмұхамбет Әбдібеков шағын қалалардың экономикалық жағдайы мен ондағы мәселелер туралы есеп берген мемлекеттік құрылымдық қызметкерлерді сынға алды. Сначала текущего года действует единая программа развития регионов до 2020 года. Облыстық бюджеттен 15 миллиард теңгеге жуық қаржы аймақтардың, оның ішінде шағын қалаларды дамытуға бөлініп отыр. Нақтырақ айтқанда бұл жолдарды жөндеу, су тасқынан зардап шеккен үйлерді қалпына келтіру, жаңа жұмыс орындарын аша отырып, орташа және шағын бизнес өкілдерін несиелендіру және дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жас мамандарды қолдауға жаратылмақ. Ағымдағы жылы көтерме жәрдемақыны мансап жолын ауылдан бастағалы отырған 300-ге жуық жас маман алмақ. Алайда қомақты қаржыны алу үшін болашақ қызметкер бұрын тіркеуде тұрғаны жайлы көші-қон қызметінен арнайы анықтама алу керек. Анықтама болмаған жағдайда уәде етілген қаржы да болмайды. Аталмыш мәселені бүгінгі жиында экономика және қаржы басқармасы басшылығы көтерді. Ағымдағы жылы моноқалаларды дамыту үшін 5 миллиард 584 миллион теңге бөлу жоспарланып отыр. Оның ішінде кәсіпкерлікті дамыту үшін 562 миллион теңге бөлінбек. Әлеуметтік инженерлік құрылымға 4 миллиард 496 бүтін 10-4 миллион қарастырылмақ. Ал Теміртау қаласында 170-ке жуық жаңа жұмыс орындары ашылады. Биылғы жылы 2 өндірістік кәсіпорын өз жұмысын бастауды жоспарлап отыр. Жаңа өндіріс ошағы газоблок пен кірпіш шығаратын болады. Бүгінгі таңда моноқалаларда жалпы құны 23 миллиард теңге болатын 14 түрлі якорлық жоба қарастырылған. Бұл 1300-ден астам жаңа жұмыс орындары ашылады деген сөз. Олардың арасында Теміртау қаласында ағымдағы жылы 2 жоба іске қосылады. Бұл жобалардың жалпы құны 3,4 миллиард болды. Өңір басшысы облысымыздың экономикасын қолдауға баса назар аудару керек екендігін айтты. Отырыста жаңадан бой көтеріп жатқан құрылыстар мен кәсіпорындарға неге біздің азаматтарымызды тартпасқа деген сауал тартысқа түсті. Бұл бірінші кезекте жаңа жұмыс орындарының ашылуы болса, екінші кезекте экономиканың өсу деңгейін көрсетеді. Жатқа жалтақтағаннан гөрі өз мамандарымызды іске тартайық, деді облыс әкімі. Решить вопрос Министерства внутренних дел. Ішкі істер департаментімен келісе отырып, дипломмен ауылға жобасының қатысушыларына тіркеуде тұрған орындар жайлы және жұмыс орындары туралы көші-қон полициясына анықтама алу туралы мәселені шешу, аймақтың дамуы туралы ай сайынға арнайы жоспарды енгізу, әрбір айдың 10-шы жұлдызында бағдарламаның қалай іске асып жатқан жайлы есеп беру. Арнайы жиында облыс әкімі Шапағат шағын ауданындағы үйлердің құрылысын жеделдетіп бітіруді тапсырды. Себебі тұрғын үй құрылыс кешені осы жылдың 3-ші 90-ында аяқталып, пайдалануға берілмек. Дәл осында ескерту тапсырмалар Шахтинск қаласы мен Осакаров ауданының әкімдеріне де айтылды. Мирөрт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шілде айының үшінші жексенбісі металлургтер кәсіби мерекелерін тойлап өтті. Биылғы салтанатты бас қосу Теміртау қаласындағы президент мұражайында болды. Темір мен болатты қорытушыларды облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтап осы саланың үздіктерін марапаттады. Өтен жендет үшін биылғы кәсіби мерекесі табысты болды. Бүгін оның жұмысы еленіп, еңбек даңқы арнайы медальмен марапатталды. Металлургия саласында біраз жыл қызмет атқарып жатқан ол, 1970 жылдан бері Теміртау тұрғыны атанғандығын айтады. 39 жылын темір жонуға арнаған Өтен жендетов бұл мамандықты игеру үшін төзімділік қажет екендігін айтады. Төл мерекеміз құтты болсын, осындай мереке көп болсын. Жұмысшылар әріптестерім бәрі осындай неге кезінде төзімді болуға шақырам. Еңбек етсең ішіп жерсің деген. Төзімді болсын, төлмелігі құтты болсын бәрінің де. Металлургия саласы мамандарын құттықтауға облыс әкімі арнайы келді. Өз сөзінде Нұрмұхамбет Әбдібеков, елбасымыз еңбек жолын бастаған теміртау комбинатының ел экономикасының өркендеуіне қосқан үлесі зор екендігін атап өтті. Аймағымыздағы барша металлургтер ертеңі жолында аянбай еңбек етіп келеді. Сол себепті баршаңызға зор алғысымды білдіре отырып, мерейлі мерекемен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Биылғы мереке металлургия комбинатының 55 жылдығымен тұспа-тұс келді. Қос қуанышты қатар тойлауға теміртаулықтар ерекше дайындықпен келген. Жиында бірқатар өндіріс үздіктері арнайы төсбелгілерімен марапатталды. Мерекелік кеш металлургтердің құрметіне дайындаған концерттік бағдарламаға ұласты. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Темірді майдай ертіп, болатты балдай баптаған Жезқазған металлургтердің кәсіби мерекесімен Қарағанды облысы әкімінің 1-ші орынбасары арнайы барып құттықтады. Асылбек Дүйсебаев өңір экономикасы мен ел әлеуетін арттыруға үлесі зор металлургтерге алғыс жаудырды. Мысты шаһардағы академик Қаныш Сатпаевтың ескерткішінен бастау алған мерекеге жиналған қарашаның қарасы қалың болды. Облыс басшысының орынбасарына мыс қорыту зауытының тарихынан сыр шертер көрме ашылып, кәсіпорынның бүгінгі тыныс тіршілігі таныстырылды. Лаулаған ыстық отты көсеп, ауыр кәсіпте тер төгіп жүрген металлургтерді облыс әкімінің оң қолы Асылбек Дүйсебаев құттықтады. Аймақ басшысының арнайы марапаттарын табыстап, бейнетті еңбектерінің зейнетін көруді тіледі. Без вашего труда невозможно представить себе. Еліміздің шарықтап дамуына металлургтердің еңбегі ерен. Біз сіздерсіз елбасының тапсырмасын тіпті орындай алмаспыз. Қазақмыс корпорациясы бүгінде тек Қазақстанға ғана емес, бүкіл әлемге танылған бәсекеге қабілетті дей аламыз. Жезқазған құю механикалық зауытының мыс қорыту зауытының қызметкерлері де бұл күні құрмет марапаттан кенже қалмады. Металлургия саласының бір топ өкілдері, оның ішінде Қарсақпай кентінің еңбеккерлері Қазақмыс компаниясының басшылығы атынан құрмет грамотасымен ақшалай сыйлық еншіледі. Жезқазғанда кәсіпорынның барлығы Қазақмыстың төлқұжаты іспетті. Бетке ұстар қызметкерлерге толы біздің мақтанышымыз. Ел экономикасын еселеп, еңсесін тіктеуге еңбек етіп келе жатқан металлургтердің төл мерекесіне орай ұйымдастырылған салтанатты жиын, шырқалған ән, дөңгеленген биге ұласты. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кіріс департаментіне 320 тұрғын 3 миллион теңге көлемінде салық төлеген. Бүгінгі таңда жеке кәсіпкерлер жалдамалы баспаналардан түскен қосымша қаржының белгілі 1% мемлекетке төлеп отыр. Дегенмен салықтан жалтарып жүргендердің де саны аз емес. Мұны сала мамандары да мойындап отыр. Бүгінде пәтерлерді жалға беру қосымша табыс көзіне айналып отыр. Бір өзінде 2-3 баспаналары бар азаматтар оны кәсіптің кілті ретінде ұстаған. Яғни бұл да бизнестің бір түрі. Алайда қосымша табыс әкелетін бүгінгі күндегі пәтер жалдау иелері мемлекетке төленетін салықтың 2% да елеп ескермей отыр. Одан қашып жалтаратындар да жоқ емес.
Пәтерді жалға берумен бүгінде көптеген қарағандылықтар шұғылданады. Бұл бизнестің әлеуеті де жоғары. Алайда еліміздің салық заңнамасының арнайы кодексі бойынша жеке кәсіпкер ретінде тіркелмегендер декларация тапсыру кезінде қосымша табыстың 10% мөлшерін мемлекетке салық ретінде төлеуі тиіс. Мамандардың айтуынша, қажетті ақпараттар Ішкі істер департаментімен бірге атқарған жұмыс нәтижесінде анықталынады. Салық комитетіне тіркеліп, ай сайын салық төлеп, жаңағы патент ретінде тіркелсе 2%, упрощенный ретінде тіркелсе 3%, немесе олар жаңағындай салық комитетіне жеке кәсіпкер ретінде тіркелмейді, бірақ жыл өткеннен кейін 31 наурызға дейін декларация тапсыру керек. Айталық, жеке кәсіпкер ретінде тіркелгендердің табыстық кіріс көрсеткіші 50,000 теңгенің көлемінде болса, онда оның 2%, яғни 1,000 теңге ай сайынғы салық ретінде төленбек. Ал пәтерлерді жалға алу кезінде тұрғындардың ескере бермейтін шарттары бар, дейді заңгер Асылбек Айдарбек. Көп жағдайда үй қожайыны бөлімшелік тәртіп сақшылардан пәтер жалдаушыларын туысқаным деп таныстырады. Осыдан кейін салық төлеуден жалтара алады. Ең абзалы, пәтерді жалдамас бұрын үйдің қожайынымен келісімшартқа отыру қажет, дейді заңгерлер. Пәтерді жалға алғанға дейін үй иелерімен шарт жасау керек. Егер де келісім шарттарыңыз қағаз жүзінде болмаса, онда ол ауыз екі тілде айтылады. Алайда оның ешбір заңдық күші жоқ. Себебі оқыс оқиға орын алған жағдайда сіз келісім шартсыз еш нәрсе негізге ала алмайсыз. Қарағанды қаласында да үй жалдаудың өз машақаты бар. Біразы агенттік арқылы жалдамалы пәтерлерге ие болып жатса, енді біразы газеттегі және көше аялдамаларындағы жарнама арқылы хабарласып жатады. Алайда сол пәтер жалдаушылардың арасында тек бір-екеуі ғана үй қожайынынан нақты ақпараттарды сұрауы мүмкін. Себебі салық дегенді естісе, кері бұрылып кететіндер де немесе телефон тұтқасын қоя салатындар да аз емес. Біз өз кезегімізде осындай баспаналарды жалға берушілерге қоңырау шалып көрдік. Жауабы мынадай болды. Ал құжаттар жағы қалай сіздерде? Құжаттар жағынан келісе енді былай көзе көз кездесек келісеміз ғой. Осылайша біреулер пәтер жалдаудың азабын тартып жүрсе, енді біреулер одан табыс тауып шалқып жүр. Алайда үйдің заңсыз жалға берілгені анықталса, әкімшілік тәртіп бұзушылық заңдары жинағының 207 бабына сәйкес объектіні салық салудан жасырын ұстаған үшін үй қожайынын біршама айыппұлдар қатары күтіп тұр. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағандыда оқулықтар мен оқу әдістемелік кешендермен қамтамасыз етуге қаржы жетіспеушілігі байқалып тұр. Бұл туралы бүгін Білім беру министрлігі ұстаздар мен ата-аналар комитеті өкілдерінің арасында өткізген шұғыл жиында белгілі болды. Сондай-ақ басқосуда қосымша қаржыландыру мәселесі де қарастырылды. Шұғыл жиынға облыс, қала және аудан әкімдерінің орынбасарлары мен білім беру бөлімдерінің өкілдері біргісіде қатысты. Қажетті оқулықтардың тапшылығы жайлы облыстық білім беру басқармасының жетекшісі баяндап берді. Бірінші, бесінші және 11-ші сынып оқушылары оқулықтарымен толықтай қамтамасыз етіледі деп жоспарланған еді. Бірақ білім және ғылым министрлігінің жаңа кестесі толықтай өзгерді. Кітаптардың жетіспеушілігі осыдан болған. Биыл Қарағандыға оқулықтармен қамтамасыз етуге қажет деген 178 миллион теңгенің 155-і ғана бөлінген. 22 миллион теңгенің жетіспейтінін жасырмаған мамандар қосымша қаржыландыруға бюджеттік тапсырыс беріпті. Бүгінгі таңда бізде 11 миллион артығымен қалып тұр. Ол ақшаға біз жаңа оқулықтарды сатып аламыз. Десек те оқулықтарды жеткізу жағы еш қиындықсыз өтіп жатыр, дейді білім беру министрлігінің өкілдері. Оның үстіне баспагерлермен келісімшарт та уақытылы жасалды. Мәселен, ағымдағы айда 436 мың теңгеге 614 мың 709 дана оқулық тиеленді. Қазір біз тапсырма бердік қой, оқулық деген жақсы информационный система бар екен Қарағандыда. Жаңа көріп жатырсыз, естідіңіздер, есептеліп жатыр. Балқашта 30 кітап артық болса, Қарағандыда бір пәннен кем болып тұр, соның бәрін бір-біріне беріп, мектептен мектепке, ауданнан ауданға ауыстырып, оны жеткізуіміз қажет. Бірақ оқулықтардың жетіспеушілігін үкіметтегілер жағында реттейміз деп отыр. Ал тамыздың 3 мен 30 аралығында мектеп оқулығы атты акция өткізілмек. Үш кезеңге бөлінген шарада кез келген сынып оқушысы оқу әдістемелік кешенді тегін емдене алады. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ағымдағы жылы өзендерге шомылу тәртібі сақталмағандықтан 19 адамның жұқпалы ауру жұқтырғаны анықталған. Тұрғындарда жаз айларындағы қапырық ыстық ауа райы суға түсуге итермелесе, ақпай жатқан тазартылмаған су қоймаларынан түрлі дертке де ұшырау мүмкін.
Тұтынушылар құқығын қорғау департаменті кәсіпкерлермен бірге осы мәселелерді талқылады. Қазіргі таңда даладағы суаттарда, ауылдардағы өзендерде және сауна хаус су бұрқақтарда тиісті тазалық сақтала бермейді. Сондықтан да осындай суға түсу орындарынан тырысқақ, жүзегі, вирустық гепатит сияқты инфекциялық аурулардың жұғуы оңай. Өңірімізде 19 су қоймасы бар. Мамандар олардың ішінде Теміртаудағы су қоймасын талапқа сай келмейтінін дәлелдеген. Осындай суларға бірнеше адам түседі де, олар инфекциялық вирустарды көпшілікке тарататын көрінеді. Бұл жұқпалы аурулар, су қоздырғыштары суды инфекциялайды. Олар тұрмыстық және ағын сулармен тарап адамдарға жұғады. Бұл көп жайда 14 жасқа дейінгі балалар ауырады. Бұл аурудың асқыну клиникасында оқиғалары тіркелген жоқ. Облыста жазғы мезгілде жылда энтеровирустық этиологиялық сіңірлі менингит ауруы жиі кездеседі. Сонымен қатар жуылмаған көкөністер мен жеміс жидектер, қайнамаған су, уақыт өткен азық-түліктер мен кейбір тұрмыстық бұйымдарда да инфекциялық вирустар белең алуда. Әзірге асқынған дерт тіркелмегенмен келеңсіздіктің алдын алуымыз керек, дейді санитарлар. Суға түсуде санитарлық тазалық сақтаудағы заңның 104-ші бабындағы ережелерді сақтау қажет. Бұл барлық суға түсу орындарына тиісті талап. Шара барысында кәсіпкерлерге өздерінің иелігіндегі суға түсетін орындарды қадағалап, қатаң тазалық сақтауды ескертті. Сонымен қатар тұрғындардың арасында аурудың алдын алуға бағытталған ақпараттық танымдық жұмыстардың ұйымдастыру мәселесі де қаралды. Жаңабек Нарев, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық энергетиканың құқықтық және нормативтік актілері көпқабатты үйлерге арналған жалпы электр есептегішін орнату міндеттеп отыр. Енді қарағандылықтар жарыққа екі есе артық төлейтін болады. Алдағы уақытта есептік көрсеткіштер нәтижесі барлық пәтерлердің иелеріне бөлініп берілмек. Оның үстіне бұл құрылғыны тұрғындар өздері сатып алулары керек. Қарағанды жарық компаниясының қызметкерлерінің айтуы бойынша, олар тек тапсырманы орындаушылар ғана, яғни тұтынушыға тек электр энергиясын береді. Ал қаламыз бойынша бұндай құрылғыларды орнатқан үйлер саны саусақпен санарлықтай ғана. Жақында ғана Екібастұз көшесінің тұрғындарына электр жарығы берілмеді. Компания қызметкерлері тұрғындарға құны 300 мың теңге тұратын аталмыш құрылғыны алуға осылайша міндеттемек. Аталмыш көше тұрғындары қанша шуласа да, нәтижесінде электр құрылғысы орнатылды. Дәл осындай жағдай қаланың басқа да аудандарында орын алуы мүмкін, дейді мамандар. Бүгінгі таңда Қарағанды жарық компаниясы әзірге жарық беруді тоқтатпайды. Алайда біз түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Яғни электр энергиясы тауар болып табылады. Ал ол тауарға төленетін төлем есептік құрал бойынша жүргізілетіндіктен, біз тұрғындарға ортақ есептік көрсеткіш болатын құрылғыны орнатуға кеңес береміз. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Футболдан ел чемпионатының 21-ші тур аясында қарағандылық Шахтер қонақта Ақтөбе командасын 0-1 есебімен жеңді. Кеншілердің жанкүйерлері сағына күткен жеңісті жас форвард Сергей Ветров сыйлады. Ақтөбен орталық стадионда өткен ойынды 8 мыңға жуық көрермен келіп тамашылады. Алан иелері ойынның қос бөлігінде де белсенді шабуыл жасап, есеп ашуға тырысып бақты. Дегенмен кей сәттерде қорғаушылардың көмегімен, ал тағы бір шабуылдарда Шахтер қақпашысы сауатты ойнап, ақтөбеліктердің алға шығуына мүмкіндік бермеді. Ойын алды болжамдар бойынша кездесудегі фаворит Ақтөбе еді. Себебі команда турнирлік кестеде бірінші орында көш бастап келеді. Дегенмен ойынның аяқталуына 5 минуттай уақыт қалғанда Корнелис Аубинг берген допты кәдеге жарата білген Сергей Ветров кеншілерді алдыға шығарды. Захаряк қорғанысқа көрінді. Ветровтың соққысы гол! Ветров есепті ашты. Есеп болса 1-0. Бұдан кейін ақтөбеліктер есепті теңестіруге барын салды. Дегенмен бұл жолы Шахтер қолдағы жеңістен айырылмады. Төрешінің соңғы қырғына дейін сауатты қорғана білген кеншілер 3 ұпайды еншілеп, турнирлік кестедегі соңғы орнан бір саты көтерілді. Ойын біз күткендей тартысқа толы болды. Қос команданың да жеңіске жететін мүмкіндіктері болды. Дегенмен біздің ойыншылар тырысып, кездесуге құрылған жоспарды орындады. Ел біріншілігінің келесі турында кеншілер өз алаңдарында Таразды қабылдайтын болады. Екі команда арасындағы кездесу 26 шілде күні Шахтер стадионында өтеді. Құрметті көрермен, дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.